Қостанай облысының Жангелдин ауданында соңғы 5-6 жылда 11 елді мекенге орталықтандырылған су жүйесі тартылған. Соның арқасында өңір халқының 80%-ын асамы сапалы ауызсуды тұтынып отыр. Игілікті сәлде жалғасын табады. Жангелдин ауданында бел Ақшығана, Қаралбай ауылдарында құбыр тарту жұмыстары басталды. Хамит Аңсағаевтың көптен аңсаған арманы орындалды. Ауылға ауыз су жетті. Ақсақал бір бөлмесін босатып, қаладағыдай жағдай жасап, енді құбырдың үйінің іргесіне жетуін ғана күтіп отыр. Мынау жерде мен кейін, мынау тұрған жерде мен ерден кемпірімен сол автомат машина қойып бергім келіп тұр. Мынау жерде мен унитазым мен ерден душ болмаса ванна қоямыз. Осындай істер жасап жатырмыз. Мен де жақсы істеп өзімше ойлаймын. Осында халықтың бәрі осылай жасаса, бізде қуанамыз. Бұған дейін Аралбайдың тұрғындары қыста мұз ерітті, жазда 5 шақырым жерден өзеннен тасып ішті. Тұрмыстық қажеттілікке ескі құбырдың суын пайдаланды. Енді бейнетті күндер ұмыт болмақ. Мемлекеттік бағдарламамен бөлінген 320 миллион теңге ауылды ауыз сумен толық қамтиды. Қазір қаражаттың 40%-ы игерілген. 42-нің аяғына дейін аяқтауға жоспарлап отыр өздеріміз. Тек қана бұл жағы құрылыс саласынан бәрі. Сосын ол жағына құжаттың несімен негізі жылдың аяғына дейін ғой оның несі құрылысын аяқтауы. Бірақ та салқын суына байланысты біз 42-нің аяғына дейін бітіруге бізге тырысып отырмыз. Ауыл орталығында 75 үй бар. Барлық 75 үйге су толығымен тартылады. Ол жөнінде келісім бар. Ауыл тұрғындары да оған дайын. Жалпы осыдан 10 шақты жыл бұрын Торғайдың көптеген ауылдарында су құбырлары мүлдем болған жоқ, барының өзі тозығы жеткен еді. Ауыз су бағдарламасы өңірдің өзекті мәселесін оңтайлы шешті. Бұл бағытта қомақты қаржы жұмсалған. Биылғы жылдың өзіне 62 миллион теңге қаржы бөлініп отыр. Осы жылға дейін 1 миллиард 08 мың теңге қаржы игерсек, мысалы 56 километр су құбырларын тартсақ. Тек мына осы биылғы жыл мен екінші жылға салыстырғанда уже 20 километр су құбырын тартып 9,1 миллион теңге игерілді деп күтіп отырмыз. Тап осындай құрылыс Ақшығанақ ауылында да жүріп жатыр. Оған республика бюджетінен 580 миллион теңге қарастырылған. Ондағы құбыр тарту жұмыстары келер жылы аяқталады. Одан әрі Торғай кентінің су жүйесін қайта құрылымдаудың екінші кезеңі басталмақ. Абылай Молдуан, Пермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, хабар 24.